Мен Нұрболмын ғой. Оқиға бұлай болды. Қысқасы, біз ауылға бара жатқан едік. Қайдан болдыңдар? Біз итінің ойылдамыз. Ал мен Нұр-Сұлтан қаласынан боламын. Қысқасы, Жексары мен Рустамбек есікке кіріп кеткен болатын. Ал сосын олар решт жау болып бізді ашпай жатыр. Содан кейін мен жаныма қарасам, бір адамды көрдім. Мен оның артына барып қарасам, оның артына барып қарадым. Ал оның артында Сонда солай болды ма? Сонда саған елес кіріп кеткен ба? Бірақ сен... Оқиға осылай болған. Жоғалып кетті ол. Одан біз тез қашайық. Қаштық. Кеттік, қашамыз. Сонда бізде елес Нұрбол болып шықты ма? Әрине. Біз дейтін Жексарының сөзіне сеніп, азамат деп ойлап жүрсек. Давайте, кеттік. Қалаға етеміз. Біз ал қалаға шейін ұзақ бардық. Және де алдымыздан ана елес призрак шықты. Әрине, біз одан бірзудан қарсы шықтық. Және де ол мені өлтірген қанда азамат мені құтқарып қалды. Келесіде кете бергенде тағы да шықты. Әрине, сол кезде Макс өлді. Әрі қарай. Құтқар. Кім бұл сөйлеп жатқан? Мен. Кім бұл? Жексары. Қаяқтасың? Құтқарыңдаршы. Жексары, сен тірісің ба не? Конечно. Сені өлтіріп тастап еді ғой елес. Өлген жоқсың ба не? Аман қалдым. Жарайды. Алдындағы елес келді. Қалай тірі қалдың? Қалай тірі қалған? Мен сені өлтірдім. Кет. Жексары. Сен бәле. Болды, кеттік. Жексарыда өліп қалды, мен істеймін енді. Жарайды онда, өзім кетем. Болды, мен бұл үйден енді қашам. Кетем мен. Не деген не өкіп кетті, бәші әлдім түсінбей отырым. Сау бол, белгісіз үй. Жарылып кетті ғой. Не болды вообще? Сонда бұның бәрі менің түсім болып шыққан ма? Мәссаған. Түсім болғаны ғой сонда. Біз онда отырғаншы. Қонаққа кел, қонаққа шақырам. Келесің бе?